Қайырлы күн, өткенін ескеріп, бүгінін бағалап, болашағын бағамдайтын әлеумет. Күн нұрлы болсын, көрермен. Төлернан тікелей эфирінде ақпаратты танымдық жаңа күн бағдарламасы. Бүгін шілде айының 26-шы жұлдызы, бейсенбі берекелі бастамалар, жарқын жаңалықтар толы болғай. Алдағы уақытта сіздермен бірге болатын мен Шагиза Сырым және әріптесім Альбина Байдисенова. Біз өздерімізге әдеттегідей танымдық ақпараттар мен сұхбаттар ұсынып, көкейде жүрген түрлі сауалдарға жауап іздейтін боламыз. Сондықтан төріңізде төл арна қосулы болсын, көрермен. Ал қазір хабарымыздың шымылдығын Ибрагим Искендердің «Көк тудың желбіреген» атты әнімен ашамыз. «Көк туымыз көгімізде мәңгі желбіресін». Әсеменің ұрғағымен арнамызға енді ғана бет бұрған көрермендерімізге орта толсын дейміз. Тікелей эфирде жан жадыратар жаңалықпен танымдық ақпарат ұсынатын жаңа күн бағдарламасы. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз.
күндізбені парақтар болсақ, бүгін парашютшілер күні. Жалпы бұл атаулы датаның тарихқа енуіне 1930 жылы кеңестік парашютшілердің Воронеж аспанында ұшақтан секіру оқиғасы негіз болған. Дәл осы қадамнан кейін әлем елдерінде жыл сайын парашютшілер күні атап өтіледі екен. Парашютпен секіру ең қауіпті спорт түріне жатады. Онымен секіргендегі жылдамдық сағатына 180 шақырымды құрайды екен. Ал парашют ашылғанға дейінгі 1 минутта адам 3 километрді құлдилап үлгереді. Міне қызық екен. Қауіпті спорт түрінің біз білмейтін тағы қандай қызықтар бар екен, экранға зер салып көрейік. Парашют жасау идеясын ең алғаш Леонардо да Винчи ұсынған. Алайда теңдесі жоқ қылқалам шеберінің идеясы 2-ші ғасырдан кейін барып қана ғылыми негізге енген. Яғни парашютты ең алғаш 1671 жылы италиялық инженер-механик Фаусто Веранцио сынақтан өткізген. Ал адамзат тарихындағы ең үлкен парашюттің көлемі 15,5 метрді құрайды екен. 1926 жылы ақштың Калифорния штатында сынақтан өткізілген парашют қанаттар деген жазумен әскери мақсатта жасалған. Жасау барысында дауыл мен желдің әсерінен ұшып кетпеу үшін ер адамдар ұстап тұрған. Бұл сынақ кезінде әуеде қалықтап бара жатқан ұшақтан парашютке зілдей темірді байлап төменге қарай тастап жіберген. Бүгінгі дөңгеленген дүниенің дидарында парашюттан секіру спорты сәнге айналған. Десе де мамандардың мәліметіне сүйенсек, спорттың бұл түрі адам өміріне айтарлықтай қауіп төндіруі мүмкін. Статистиканы сөйлетсек, парашюттен секірген әрбір 4000-ші адам қаза табады екен. Сонымен қатар, әуе шарында алғаш ұшқан адам қорқыныш әсерінен 2-3 келі салмақ жоғалтатын көрінеді. Эфирде хабарымызды одан әр жалғастырамыз. Бүгінде аймағымызда суға кету фактісі азаяр емес. Төтенше жағдайлар департаменті мамандары қауіпті аймақтарда суға түсуге тыйым салғанымен тұрғындардың көпшілігі құлақ аспай ескерусіз қалдыруда. Мәселен, рейд жұмыстары барысында су айдындарында шомылып жатқан 500-ден астам азаматқа ескерту жасалып, үйлеріне қайтарылса, 2 азамат суға батып бара жатқан жерлерінен құтқарылды. Сондықтан тәртіп пен ұқыптылықты назарда ұстап, суға шомылу кезінде абай болыңыздар. Ал дәл қазір хабарымызды одан әрі жұлдыз жорамал айдарымен жалғастырамыз. Астрологтардың 26 шілдеге арнаған болжамдарын бірге білейік. Тоқтылар үшін бұл күн өз кәсібін бастауға таптырмас мүмкіндік береді. Дегенмен жұмысыңыздың оң нәтижесін көру үшін біраз тер төгу қажеттігін естен шығармаған абзал. Торпақтар бүгін көптен армандаған ұсыныстарға қол жеткізеді, сондай ақ материалдық жағдайы да айтарлықтай жақсарады. Бүгін егіздер жақын жандарына уақыт бөліп, кешті көңілді өткізуге тырысады. Шаяндар үшін бүгінгі күн табысты болмақ, сондай ақ денсаулығыңызға көңіл бөлуді ұмытпағаныңыз абзал. Астрологтар арыстандарға күнделікті күйбең тіршіліктен бір сәт жырақтап, отбасыңа көңіл бөлуге кеңес береді. Бекештердің бүгін көпшіліктің алдында беделі артады. Егер бекештер жаңа мүмкіндіктерге қол жеткізгісі келсе, онда алдында барлық есік ашылады. Таразылар үшін бүгінгі күн тосын сыйларға толы болмақ. Тосыннан келген қуанышты жаңалық өміріңіздің өзгеруіне септігін тигізеді. Ойы нақты, жауабы жылдам саршаяндарға бүгін тағдыр мүмкіндікті қарша бұрады. Мерген, бүгін бұрын соңды шеше алмай жүрген жұмыстарыңыз болса, осы күнге жоспарлаңыз, аздап ақша мәселесінде қиындықтар туындайды. Тау ішкілерге бұл күні тәртіп пен ережеге барынша бағыну қажет, жолда абай болыңыз. Су құйғыштарға шаңырақ құруды ойлаған абзал, жаныңызға жақын жанды кездестіруіңіз де мүмкін, тек барлық жанға сырыңызды ашпаңыз. Балықтар бүгін армандарын жүзеге асыра алады. Өзі жасап үлгермеген маңызды жұмыстарды уақытында орындауға достары мен әріптестері көмектеседі. Шакизат байқайсыз ба? Біз осы астрологтардың осы жұлдызнама белгілерін жасаған болжамдарын тыңдап отырсақ, үнемі ашушан болмаңыз, сабырлы болыңыз деген кеңесті жиі айтады. Осы орайда менің бір әжемнің айтқаны есіме түсіп отыр. Бір қарияның ашушан баласы болған екен. Сол ашушан баласына қария қолына балға беріп, шегені ағаш бағанға қақ деп шеге берген екен.
Мне қызық ол бір қапшеге, ол не үшін? Я, мен де осылай таңыр қағамын, Шакизат, оны арғарай тыңдап көр. Сол жаңағы әкесі олына бойыңды ашу қысып, ашулансаң, на ағаш бағанға шегені, әр шегені қағып, ашуын басылған кезде қайта суырып алып отыр деген екен. Бірінші күні жаңа ашушаң баласы, он шегенің осы ағаш бағанға қалай қағылғандығында байқамай қалыпты, және өз-өзіне ұялыпты. Сөйтіп, уақыт өте келе, ол бағанға мүлде шеге қағылмай қалыпты. Яғни бұл баласы өзінің бұл мінезін жөндегенде оған ашушандығы асқандығы, сабырлы болғандығы. Сөйтіп, әкесі баласын шақырып алып айтыпты. Міне, ағаш бағанды байқасаң, барлығы жаңағы шұрық тесік болған. Ал адамның жаңағы көңіліне тиіп, оны жаңағы ашуланып, біз ашулансақ, көптеген неше түрлі артық сөз айтамыз ғой. Сондықтан адамның жарасы, яғни жан жарасын ешқашан жараламауға тырыс. Өткені бұл ағаш тесік, жаңа ағаштарды сен оны тесіп келмен, адамның жанындағы жарасы ешқашан жазаламайсын деп айтқан көрінеді әкесі. Расында да керемет кеңес қағида екен. Біз өзімізде кейде кекіліктікке салынып кеткен кезде осы әкейдің ақылын еске алуымыз қажет екен. Ал психологтардың айтуына қарағанда, адам осы өзінің бойындағы жағымсыз қасиеттерден арылу үшін әр күн сайын өзіне 30 минут уақытын арнап, жұмыс жасау керек. Соның ішінде рухани құндылықтарын дамытып, түрлі психологиялық кітаптар оқып, өзінің ішіндегі жағымсыз мінездер, мысалға оның ішінде қызғаныш, ашушаңдық, сабырсыздықтан арылуға кеңес береді осылай жаттығып. Адам өз-өзімен күресу керек секілді. Иә, әрине. Енді осы орайда біз көрермендерге арнайы бейне ақпарат ұсынғымыз келіп отыр. Қажеттеріңізге жарар деген ойдамыз. Арнадан ауыспаңыздар. Күнделікті күйбен тіршілікпен жүріп, кейде жақын жандарымызбен ренжісіп қалып жатамыз. Болмашы нәрсеге ашуланып, кінәні өзгеден іздейміз. Осындайда ашу ызаны басып тынышталу ол таптырмас қасиет. Егер де сабаңызға тез түсіп, өз сезімдеріңізді қадағалаймын десеңіз, сіздерге келесі кеңестерді ұсынамыз. Психологтар бойыңызды ашу билегенде ішіңізден 20-ға дейін санап, сабырға келуге шақырады. Егер ол көмектеспесе, терең тыныс алып, денені шынықтыру керек. Сондай ақ, кез келген суық тағамды жеп, бетіңізге суық басып, салқын суды ішсеңіз, денеңіз сергіп, ашуыңыз басылады. Егер тыныштала алмайтындай қатты ашулансаңыз, таза ауада серуендеңіз. Күйбен тіршіліктен бір сәт жырақтап, жаяу жүріп, айналаның сұлулығына тамсана қарап, демалыңыз. Ал ол аздық етсе, әсерлі ән тыңдаған абзал. Себебі көңілді әуен, көңіл күйіңіздің көтеріңкі болуына септігін тигізеді. Бойдағы ашуды басудың тағы бір қағидасы – кітап оқу. Алайда кітаптың мәз-мануына қарай сан түрі бар. Өкпе реніштен арылудың бірден бір жолы – поэзия оқу. Ызаңыз кетпей қойса, оны қағаз бетіне жазып алыңыз. Қалағаныңызша жазыңыз, еш шектелмеңіз. Біреу бұны оқиды деп ойламаңыз, жай ғана бар ашуыңызды жазып шығыңыз. Кез келген сөздерді қолданыңыз. Бұл әдіс ұялшақ, жалғыздықты ұнататын жандарға таптырмас шешім. Осылайша ашуды іште сақтамай, одан арылуға болады. Тікелей эфирде хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың тың бастамалары ғаламды қамтитын үлкен проблемаларды шешу тетіктерін ұсынуымен мәлім. Ал мемлекет басшысының 2016 жылдың 1 сәуірінде Вашингтонда өткен ядролық қауіпсіздік жөніндегі саммитте көтерген бастамалары әлі күнге дейін әлем елдері тарапынан қолдау тауып, қызу талқыланып келеді. Ғаламдық саммит аясында елбасы әлемдегі тұрақтылықты сақтау мәселесін көтеріп, әлем 21-ші ғасыр манифестін жариялаған болатын. Бүгінде аталған манифест Біріккен ұлттар ұйымының ресми құжаты атанды. Қазақстан Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің тұрақты емес мүшелігіне сайланды. Біздің еліміз әлемдік саясатқа байланысты ұйымдағы басты 13 мемлекеттің қатарына қосылды. Демек, бұл байырқалы бастаманың айрықша маңыздылығын көрсетеді. Өйткені қарусыздану бүкіл адамзат үшін ортақ мәселе. 2017 жылдың 1 қаңтары барша қазақ елі үшін тарихи күндердің бірі. Ел шежіресінен ойып тұрып орын алатын бұл дата Қазақстан жауапты қызметке кіріскен айтулы күн. Иә,
Көк байрақты елі, ен байлыққа толы жері бар мерелі мемлекетіміз осы күннен бастап Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне төрағалық ете бастады. Қазақстан 138. Жұмыр жердің жарасына айналған шырғалаңды шешуде таңдаудың тәуелсіз Қазақстанға түсуі бекерден бекер емес. Себебі оның астарында тәуелсіздіктің ширек ғасырында еліміздің сыртқы саясаттағы сарабдал ұстанымы мен сан тарау ізденістерінің жемісі жатыр. Оның үстіне ұлт көшбасшысының алысты жақындатып, арасы татуластырудағы бітімгерлік бастамасы да басты назарға алынды. Қазақстан халықаралық қатынастардағы өзара сенімді қалпына келтіруге халықаралық құқықтық негізінде бейбітшілік пен қауіпсіздікті нығайтуға бағытталған барлық бастамаларды қолдайды. Мен жер бетіндегі өркениет таяудағы 30 жылда соғыстар мен қақтығыстардың шиеленген түйінін даналықпен тарқату үшін күш жігер таба алатынына сенемін. Араздасқан ағайының арасына арағайын болу байырқалы бабалардан қалған бұлақ дәстүр деуге әбден болады. Сондықтан да әсері аймақтық ауқымнан шығып, құрлықтық масштабқа жайылған мәселелерге мәміле айту еліміз үшін ежелгі дағдыс беттес. Адамзат соғыстардың алдын алу және қақтығыстардың салдарын еңсерудің ескірген тәсілдерімен оларды мән-мағынасыз ететін жаңа даму стратегиясына өтуге тиіс. Жаһандық орнықты даму мен өсіп өркендеудің мақсаттары мен міндеттеріне сай келетін ұлт үстілік әлемдік валюта әзірлеу бағытындағы Біріккен ұлттар ұйымына мүше елдердің күш жігерін біріктіруіміз қажет. Екінші, Хиросима мен Нагасакиді атом қарумен бомбалаудан соң 70 жыл өткенде ядролық қарусыз әлем қалыптастыру үшін адамзаттың 21-ші ғасырдағы басты мақсат етуге баршаларыңызды шақырамын. Қазақстан сондай-ақ ядролық қарудан бас тартқан бірден бір мемлекет ретінде әлемге әйгілі. Жер бетінде миллиондаған адамның өмірін жалмап, сау адамды мүгедек кейіпке түсіріп, дертке шалдықтыратын, адамзатқа азап тартқызатын атом бомбаларын пайда қылып, оларды елді мекендерде сынау секілді қасіретті дүниеден бас тартқан Қазақстанның бұл шешімі тарихи шешім. Бүгінде ядролық қарусыз әлем десе, Қазақстан елестейтіндей деңгейге жеткеніміз хақ. Қазақстан ядролық қарудан бас тартқан алғашқы және жалғыз мемлекет. 1991 жылы Қазақ даласындағы әлем бойынша ең ірі полигондардың бірі өз жұмысын тоқтатты. Елбасының сөзімен айтқанда, Семей полигонының жабылуы барлық әлем үшін тарихи маңызы бар оқиға. Әлемдік саяси аренада айрықша маңызға ие тағы бір тарихи сәт бүкіл әлем жұртшылығына арнап жолдаған елбасымыздың әлем 21-ші ғасыр манифесі. Қазақ халқының көшбасшысы барша адамзатқа 21-ші ғасыр соғысыз әлем атты кең ауқымды бағдарлама қажеттігін алға тартып, 21-ші ғасырда адамзатқа тыныштық керек деп ұрандатты. Біріккен ұлттар ұйымының ресми құжаты мәртебесі берілген манифест әлем тарихында ерекше орынға ие. Мұнда ел президенті Нұрсұлтан Назарбаев бірнеше бағдарлама ұсынып, әлем елдерінің көшбасшыларын соғыс пен қақтығыстардан ада әлем құруға күш салуға шақырды. Соғыс дейтін тажал бір ғана елді құртып қоймай, күллі дүние жүзіне зардабын тигізетінін айтты. Шер ағаң айтпақшы, ұлып айтқан жоқ, тілеп айтты. Аталмыш саяси маңызы бар құжатқа бейбіт өмір сүруге ниетті елдер түгелімен оң көзқарасын білдіріп, қолдау көрсетті. Әлемді бейбітшіліктің бесігінде тербету турасындағы елбасының бастамасы елімізде де үлкен талқыға түсті. Ал қазір біз осы тақырып төңірегінде студиямызға келіп жайғасқан қонағымызбен сұхбаттасатын боламыз. Таныс болыңыздар. Саясаттану ғылымдарының кандидаты Сәулет Сахиев. Имамымызға қояр сауалдарыңыз не айтар пікірлеріңіз болса хабарласыңыздар. Байланыс телефонымыз әдеттегідей 279020, қала коды 7242. Сәулет мырза, жаңа күн төріне қош келдіңіз. Некені мемлекет басшысының осы ядролық қауіпсіздік жөніндегі мәселесі бұл саясаткерлер мен тарихшылар тарапынан үлкен қолдауға ие болып, бүгінде енді қызу талқылану үстінде. Енді осы орайда осы елбасы ұсынған маңызды құжат турасында сіздің көзқарасыңызды білсек, жалпы бұл манифест әлемдегі қазіргі ахуалға қаншалықты әсер етуде? Дұрыс айтасыз, қазіргі таңда бұл үлкен құжат бүкіл дүние жүзінде
арнай құжат ретінде танылып, көптеген елдер бұл үлкен манифестке көңіл аударып жатыр. Өткен білесіздер, елбасы Ақшқа іссапарында Карнеги үлкен орталығында осы 50-ден астам мемлекеттердің өкілдерінің ортасында өзінің осы әлем 21-ші ғасыр деген манифестін жариялаған болатын. Бұл манифестің ішінде негізгі бүкіл дүниежүзінде бейбітшілік орнату, жаппай қырып жою, қаруын жою, жалпы бүкіл елді бейбітшілікке шақыру мәселесі еді. Өйткені білесіздер, қазір таңда көптеген соғыстар, үлкен кіші соғыстар белең алып жатыр. Олардың жою, оларды болдыртпау мақсатында көптеген жұмыс атқарылғанмен де, олар әлде де болса саябырламай келе жатыр. Сондықтан осы мәселелерді тоқтату мақсатына елбасы осы үлкен манифестті жариялаған болатын. Енді осырға аталмыш әлем 21-ші ғасыр манифесті дәл осы кезеңде қолдануының мәні неде деп ойлайсыз? Енді білесіздер, қаншама уақыт өткенде осы үлкен соғыстар тоқтайтын түрі жоқ. Елбасы айтады, осы күнге дейін 15 мыңына астам соғыс болған екен. Тіпті санайтын болсаңыздар, жылына 3 соғыстан болған екен. Бұл соғыстардан зардап шегіп жатқан адамдар қазіргі өте көп. Тіпті мынау қарапайым халықтың өзі зардап шегіп, осыдан қалай құтыламыз деген қазір таңда арман мақсаттар да бар. Сол бір дауысты, сол бір қайғы қасіретті естігенде қазақ халқы соның ішінде елбасы осы мәселеге көңіл бөліп, қазір таңда бүкіл дүниежүзін бейбітшілікке шақырып жатыр. Білесіздер, жаппай қырып жою қару, ядролық қарулар қазір таңда шындықтай көптеген мемлекеттердің алдына қойған бір мақсат секілді осы қаруға қол жеткізбек деп. Неге? Өйткені қарайтын болсаңыздар, әрбір мемлекет өзінің қауіпсіздігін ойлайды. Қауіпсіздігін ойлау мақсатында өзінің әскери күш-қуатын, жалпы қару-жарақты, соның ішінде осы ядролық қару-жарақты күшейтсем екен деген ой бар. Бірақ оның соңы неге әкелетінін көбісі түсіне қоймайды. Осыны біліп, көрегендік саясатымен біздің қазіргі аға буын өкілдері, әсіресе осы елбасы өзі манифестін жариялап, тіпті түрлі жобаларды қазіргі білесіздер, атом жобасы бар, одан кейін үлкен платформа бар интернетте, G-Global деген. Осы арқылы қазіргі таңда халықты жақсылыққа, бейбітшілікке, адамгершілікке үйретіп жатқан жайы бар. Жалпы енді сіздің пайымыңызша бұл аталған саммит әлемдік қоғамдастық үшін қаншалықты тиімді деп ойлайсыз? Енді біз білесіздер, қазіргі таңда экономика мәселесі, одан кейін көптеген елдер өзінің мемлекетінің жалпы төңірегінің байығанын, жоғары деңгейден көрінгенін қалайды. Алайда ол жолда қандай түйткілді мәселелер болады, ол жолда қандай түрлі қақтығыстар болады, оны ойлай қоймайды. Мәселен білесіздер, таяу шығыстағы мәселелер, одан кейін Ауғанстан жақтағы мәселелер, өте көп соғыстар түрлі түсініспеушіліктердің арасында пайда болып жатады. Ол жер дауы болып жатады, я болмаса түрлі шикізаттарға байланысты мәселелер болып жатады, ішкі түрлі қайшылықтар болып жатады. Осының барлығын қазіргі да біз жоймасақ, мәселен статистика қарайтын болсаңыздар, осы кезге дейінгі мысалға түрлі табиғи апаттардан қайтыс болған адамдардан, мысалға табиғи апаттар, өзіміз жасап отырған соғыстардан зардап шегіп қайтыс болған адамдар саны көбейіп бара жатыр. Сондықтан бұл өзіміздің қолымызда, жалпы адамзаттың қолында тұрған дүние болғаннан кейін осыны тоқтату біздің қолымызда. Біз осыны қазіргі кезде тоқтам бермесек ертең кеш болады. Өйткені білесіздер, қазіргі кезде жаппай қырып жою қаруын қолданатын болса бір мемлекет, оның зардабы қазіргі таңда белгісіз. Ол өткен қатты дамып кеткен қару жарақтың түріне айналып бара жатыр. Ол бір мемлекет емес, бірнеше мемлекет, тіпті дүние жүзіне әсерін келтіруі мүмкін. Сондықтан болашақта адам заттың жойып жіберетінде қарулардың түрі қазіргі кезде көбейіп бар. Соны қазір тоқтатып кететін болсақ, ертең кеш болады деген оймен қазіргі кезде елбасының өзінің халыққа, жалпы әлемге деген манифесті осыны талқылайды. Жалпы енді әлем жиналатын бұл жаңа манифест туралы айтып жатырмыз ғой. Енді бұл әлем халықтары бас қосатын бұл кездесуден жалпы қандай елеулі біз нәтижелерге қол жеткізе алдық біздің еліміз? Біздің еліміз тәуелсіз алғаннан кейін білесіздер, семей полигонын тоқтатып, ядролық қарудан бас тарттық. Жаңағы роликте айтып жатыр, бірден бір мемлекеттің осы қару жарақтан бас тартқан ел болып саналамыз. Бұл үлкен дәрежеде десек те болады. Өйткені
қазір Қазақстан дейтін болса, біз бейбіт сүйгіш осы бүкіл дүние жүзіндегі бүкіл соғысты тоқтатып, жалпы адами өмір сүруді қалыптастыратын мемлекеттің бір формасын айналып келе жатыр. Енді білесіздер, Қазақстан қазіргі үлкен бір диалог алаңына айналды. Мәселен, Астананың төңірегінде төрінде көптеген мынау жауласып бір-біріне қақтасып жатқан елдер достасып жатқан және де сол жерде өздерінің диалогын жасап жатқан жағдайлар да бар. Сондықтан осы біздің Қазақстан тек қана мынау манифест я болмаса түрлі жобалар арқылы емес, өзінің мемлекеттің өзінің төңірегінде де территориясында осы мәселені шешу жағдайына қол жеткізіп отыр. Енді жалпы жаңа өзіңізде айтып өтсеңіз, жағасын айтып отырсыз. Жалпы Қазақстанның әлем бойынша бейбітшілік пен тұрақты сақтаудағы рөлі қандай? Соған байланысты өзіңіздің пайымыңыз қандай? Енді біз тәуелсіздік алғаннан кейін өз елімізде де көптеген қиыншылықтар болды. Шекара мәселесіне байланысты, түрлі экономикаға байланысты жағдайлар осыны біз жақсартуда көптеген жұмыс атқардық. Бірақ біз осыны жақсартуда өзіміздің көршілес елдерімізді, алыс жақын жерде жатқан шетелдегі бауырластарымызды, жалпы әлемдегі болып жатқан мәселелерден біз тысқары қалған жоқпыз. Өйткені тәуелсіздігімізді алып өзімізге келгеннен кейін біз түрлі халықаралық ұйымдардың мүшесі бола бастадық. Бұл халықаралық ұйымдардың мүшесі болудың негізгі мақсаты осы төңіректе жалпы геосаясатта өзіміздің орнымызды табу және де экономикалық түрлі байланыстар болсын, басқа да байланыстар, салада байланыстар болсын, Қазақстанның негізі орнын табу. Иә, орнын табу деп айтасыз. Осы жерде мен бір сұрақ қойып кетейінші. Жалпы осы әлем елдерінде Қазақстанның рөлі, орны қандай жалпы? Енді бұрын мысалға бұл Қазақстан территориясын тек мынау география сабағынан біліп, я болмаса түрлі тарихи оқиғалар арқылы біліп жататын еді. Ал қазіргі таңда Қазақстанды білмейтін мемлекет жоқтың қасы деп есептеймін. Өйткені біздің тәуелсіз алғаннан кейін жұмыс жасап жатқан бүкіл процесіміз бүкіл дүниежүзімен байланысты. Оның ішінде бейбітшілік болсын, экономика, мәдениет, денсаулық, жалпы қандай сала болсын, біз тек қана өзіміздің аумағымызда емес, бүкіл дүниежүзінен тәжірибе алмасып барып, біз өзіміздің негізгі жұмыстарымызды жасайтын. Тіпті қарапайым өзіміздің мәдениетімізді, одан кейін ата заңымызды, осының барлығы көптеген елдердің тәжірибесіне алынған дүниелер. Сондықтан Қазақстанның қазірде бүкіл дүние жүзінде алатын орны ерекше және зор деп есептеймін. Тіпті білім жағынан мысалға өзіміздің Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінің өзі бірнеше мемлекеттермен байланысы бар. Магистратура, аспирантура, мысалға мынау Каннам университет Кореяда, мысалы АқШ дейміз, Ұлыбритания, Ресей, мысалы барлық көптеген елдермен білім саласы арқылы байланыстың өзі Қазақстанның беделін және Қазақстанның негізгі мәртебесін қазіргі жоғарылатып отыр. Дұрыс айтасыз. Енді еліміз біздің әлемде осы алғаш болып ядролық қарудан өз еркімен бас тартып, осы Орталық Азияда ядролық қарусыз аймақ болып табылды. Енді сондай ақ бейбіт атымға алғаш жол ашқан тұңғыш мемлекет ретінде жалпы әлемге танылды. Мұнымен қоса 2015 жылы осы атом энергиясының халықаралық агенттігі біздің жаңағы елімізде төмен байытылған уран банкін құру туралы келісімге қол қойған болатын. Енді сол қадамды да біз алғашқылардың бірі болып осы Қазақстан жасады. Енді бұл тұрғыда сіздің айтарыңызды, жалпы сіздің ойыңыз, жалпы еліміз ядролық қарудан бас тарту арқылы қандай түйткілді мәселелерге шешуге жол ашты? Енді жаңа дұрыс айтып жатсыз, бізде уранның негізгі базасын құру. Өйткені білесіздер, негізгі ядролық қарудың шикізаты бұл уран болып табылады. Енді атом жобасы осы төңіректе осы уранды, негізі уранды, бұл шикізатты біздің ғылыми тұрғыда бейбіт өмірде қолдану мақсаты. Оның ішінде энергия, қуат көзін алу. Өткен көптеген мемлекеттерді білесіздер, осы уран арқылы қуат көзін алу. Бұл мәселе қазіргі таңда өте үлкен көптеген мемлекеттерде қозғалып жатыр. Өйткені осы арқылы қуат көзін алатын болсақ, біз кейінгі өмірімізде мысалға қазіргі таңда таусылып бара жатқан шикізат көздерін тоқтатып, осы байытылған уран арқылы түрлі бізге қажетті энергия көздерін алу мәселесі қазіргі таңда қолға алынып жатыр. Елбасы саммиттің өзінде айтты, біз
ғылыми тұрғыда бұған қарауымыз қажет. Өйткені қазіртан да түрлі залға жаңа үлгідегі жасалып жатқан қырып жойы қаруларынан қарағанда біз ғылыми тұрғыда бізге қуат көзін беретін және де бейбіт өмірде қолданатын түрлі зал ғылыми технологияларды осы арқылы біз байытымызға болады деген өз пікірін айтып өтті. Енді сіз өзіңіз бүгінде осы Қорқыт Ата атындағы Қызылорда мемлекеттік университетінде шәкірттер тәрбиелеп, оларға осы саясаттың пәні бойынша өзіңіз дәріс оқисыз. Енді осы орайда сұрағым келгені, жалпы бүгінгі жастар бұл әлем 21-ші ғасыр бұл манифестінен қаншалықты хабардар, сіздер қаншалықты ол жастармен, шәкірттермен жұмыс жасайсыздар? Енді жаңа айтып өттім, мен G-Global платформасы бар. Осы платформада былай анықтап қарайтын болсаңыздар, көбінесе жастардың көзқарастары, жастардың өзінің ой-пікірлері, жалпы бейбіт өмірге деген құлшынысы байқалады. Осыған қарағанда мен өз ойым жастардың қазіргі кезде осы манифесттің жалпы Қазақстанның әлемдегі саясат жөніндегі хабары зор деп есептеймін. Өйткені біздің ең бірінші мынау ақпарат көзіміз ол интернет болып табылады. Ал жастардың қолында қазіргі кезде смартфон, ол бүкіл ақпаратты Facebook арқылы, басқа да әлеуметтік желілер арқылы бізге жетіп жатыр деп есептеймін. Және де біздің өзіміз дәрістің барысында анау елбасының жолдауларын, жалпы Қазақстанның қазіргі кездегі бүкіл дүниежүзінде болып жатқан саясатқа деген өзінің көзқарасын, өзінің жасап жатқан жұмысын біз паш етіп білдіріп отырамыз. Және де біздің осыдан аларымыз не, жеңетіміз не деген секілді түрлі сұрақтарға осы лекция тарапында жауап береміз. Өйткені жастар, қазіргі жастар біз білуі қажет. Өйткені Қазақстан тәуелсіздік алғаннан кейін қандай түрлі ұмтылыстарға, қандай түрлі жұмыстарға мысалы атсалысты және де ядролық қаруды неге бас тартты, соны біз бірінші кезде ұғындыруымыз қажет. Енді Сәулет мырза, алтын уақытыңызды қиып біздің бағдарлама төрінен табылғаныңызға, мазмұнды сұхбат бергеніңізге біз алғыс айтамыз. Жасап жатқан жұмыстарыңыз әрқашанда жемісті болсын, табысты болсын дейміз. Аман сау болыңыз. Рахмет сізге. Еңсесі биік егемен ел, бақытқа мәңгі бөлене бер. Әлемге атың әйгілі бол, көркейіп таза көгере бер. Бабадан қалған кең даласы, егелік етер енді алашым. Мен үшін мынау жер бетінде жері жоқ жалғыз сен ғанасың. Қазағым киелім, басымды мен иемін. Туған ел өзіңді дәлменді сүйедігін, дәлменді сүйедігін. Самалы соқса боз даланы, жадырап жаным мәз боламын. Туған жер сенен жырап кетсе, сағыныш пенен жыр жазамын. Қуатты елсің, айбарлысың, достыққа бере шайдарысың. Береке бірлік бәрі де сенде, ұйыған оқтың қаймағысың. Қазағым киелім, басымды мен киемін. Туған ел өзіңді дәлменді сүйедігім, дәлменді сүйедігім. Қазағым киелім, басымды мен киемін. Туған
Арнамызға енді ғана қосылған көрермен болса, қайырлы күн дейміз. Сіздермен бірге жағымды ақпараттардың айнасы болған жаңа күн бағдарламасы. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Енді Альбина, мен көптен бір толғандырып жүрген бір сауал бар еді. Жалпы өзің қалай ойлайсың? Біздің ата-бабамыз осыншама қастер тұтқан аса құнды батаның өткені мен бүгіні қандай? Енді жалпы бұл ұлтымыздың мәдени рухани игіліктерінің ішінде батаның қадір қасиеті айрықша бағалы, өйткені бата қанымызға сіңісті, жанымызға жұғымды, ой санамызға нұрлы шуақ сыйлап, сілкіндіріп серпілтетін, марқайтып қанаттандыратын тәрбиенің бастау бұлағы. Осы орайда батаның қадір қасиеті мен маңыздылығы турасында әріптесіміз арнайы зерттеу жүргізген болатын. Ендеше экранға зер салайық. Жаңбыр менен жер, бата менен ел көгерер деп дана халқымыз тектен-текке айтпаса керекті. Себебі қанымызға сіңісті, жанымызға жұғымды, ойымызға шуақ, бойымызға қуат беріп қанаттандыратын бұл игі дәстүрді тәрбиенің басты құралы деп есептеген. Бүгінде бұл игі дәстүрдің қоғамдағы орны қандай? Сыр жырды жатқа бата біле ме? Енді бостан 100 жылғы бұрынғы бата менен қазіргі батаның арасында айырмашылық бар. Себебі заман өзгерді. Көңіл толмайды дегенге айтайын дегенім. Көсеген көгерсін деп атса, көгер көкте деп атса, адам бол деп атса, өмірден орныңды тап деп атса, бақытты бол деп атса, одан артық не керек? Қазақтың ең үлкен қасиетті сөзі ғой өзі. Жатқа бата білмеймін, бірақ әйтеуір отырған жерде не адамның өзі жақсы ой пиғылы бар адам жақсы нәрсе айтады ғой. Жақсы нәрсе айтуға тырысасың, әйтеуір өзіңнен кейінгілер болсын, жақсы өссін, өнсін. Көпшіліктің батасын әйтеуір үлкен көрген адамбыз, солардың айтқан батасы несі есімізде қалады ғой біздің. Ел бала өсіріп жатырмыз. Ешқандай былтырғысы, биылғысы, жаңа айтылып жатыр ғой, алдағысы бәрі айналып келгенде жақсы тілек қой, айтатыны жолың ашық болсын дейді, өмірде алатын орның бөлек болсын дейді, табыстарға жете бер дейді, халықтың өзінің тілегі ғой бұл. Енді кейбір кезде бата менен тост айырмас деп алып отырды. Қазіргі айырмашылық сол. Болмаса ол батадан ешқандай ешнәрсе өзгерген жоқ. Ғасырлар тезінде ұлтымызбен жасасып, ұрпақ сабақтастығына айналған батаның бүгінгі халі міне осындай. Өткенге көз жүгіртсек, жаугершілік заманның өзінде батырларымыз бата алмай, жауға шаппай, жолға шықпайтын болған. Ол бізге қисса дастандардан аян. Адамгершілік пен сыйластықты бірінші орынға қоятын дана халықтың ұрпағы екенімізді ескерсек, айтылған сөзге, тілеген тілекке, берілген батаға айрықша мән беретінімізді ұмытпаған абзал. Қалыптасқан осы сенім бойынша түрлі жиындар мен той-томалақтарда қадірлі қариядан бата алу ерте заманның дәстүрімізге айналып, тұрмыс тіршілігімізбен біте қайнасып келеді. Десек те, соңғы жылдары осы бәтуалы бата мен тілектің орның әбден шатастырып алған секілдіміз. Ертең осы тойға келгенде келесі той біздің кішкентай мәресі үшін керек. Сол үшін алып қояйық. Бата беру, тілек айту бұл барлық жақсылықтың, барлық табыстың бастауы болып табылады. Енді батаны бұрынғы заманда қазақ өзі үлкенін сыйлаған қазақ, атасын сыйлаған, анасын сыйлаған қазақ ылғи да жолға шығарда, жауға шабарда осы үлкендерден бата алып, осы сол жолымды оңғарсын деп ойлаған. Және солай осы күнге дейін де келе жатыр. Бірақ дегенмен де қазіргі күнгі осы кейбір кезеңдерде осындай батаны кейде тілекпен шатастырып жатамыз. Бабалар болмысына көз жүгіртетін болсақ, билердің ғұмырларына зер салсақ, бата деген үлкен бір назар аударатын, адамның қажет ететін, сол батадан бір келешегіне бір жақсы үміт күтетін бір өзінше бір институт. Жалпы бата берген кісілер, мен байқаймын, көбіне бұйрық райлы сөйлейді. Болсын, келсін, кетсін, жатсын, жатпасын, сақтасын деген тұрғыда. Жалп Алладан тілеген тілекті бұйрық райлы емес, бір жалбарынған ретімен, болса екен деген ниетпен, соны болғай, келгей, тұрғай, жүргей деген тұрғыда бергенде өзім құлай көрем. Расында, біз шатастырып жүрген бата мен тілектің ара жігі осындай. Халық наным сенімде, батаның да тілектің де өзіндік жоғары орны бар. Бір білеріміз, көңілі ақ, пейілі кең, қазақ халқы үнемі бір-біріне жақсылық тілеп, ақ батасын беруден шаршаған емес.
Бүгінде жұмысқа барар алдында бір шынайы кофе ішу көпшілігімізде әдетке айналған. Ал сол кофенің біздің денсаулығымызға пайдасынан гөрі зияны көп емес пе? Бұл сауалдардың жауабын келесі бейне ақпаратымыздан біле аласыздар. Кофенің пайдасы мен зияны туралы жыл сайын ғылыми тұжырымдар айтылады. Бірі қант диабетінен арылтады десе, екіншілері оба ауруына шалдықтырады дейді. Қалай болғанда да оның адам ағзасына белгілі мөлшерде әсер ететіні анық. Кофенің құрамында антиоксиданттар өте көп болғандықтан, ағзадағы жүрек қан тамырларын қорғайды. Күніне 5 шынайы кофе ішетін адамның қант диабетімен және жүрек ауруымен ауыру мүмкіндігі төмен. Сондай-ақ, кофе күйзеліске қарсы тұру қабілетін жоғарылатады. Таңертең ішкен кофе адамды қалпына келтіріп, әрі артық салмақтан арылуға көмектеседі. Кофенің зияны мен пайдасын ескере отырып, оны жүрегі ауыратын, артериялық қысымы жоғары адамдарға, жүкті әйелдерге және кішкентай балаларға ішуге болмайтынына кеңес береміз. Ал егер ішетін болсаңыз, күніне 1-2 шынайы табиғи кофені таңдаңыз. Әнмен киген өрілген көңіл күйіміз. Әнмен киген өрілген көңіл.
Дананың сөзі елеуіштен өткізген ұн сияқты, әрі таза, әрі салмақты, әрі нәрлі, әрі азық секілді өзегінді талдырмайды. Иә, жаныңа жауал болып, қиыншылықта қанат бітіріп, бойыңа сенім ұялататын ұлылардың ұлағатты сөздері қашанда құнды болмақ. Ол ұрпақ тәрбиелеуде жәрдем берер асыл мектеп. Кезекті шығарылым ұлылардан ұлағат айдарымен жалғасын таппақ, арнадан ауыспаңыздар. Сөзіңді түзе, әдетің айналады. Әдетің мінезің айналады. Мінезің сенің тағдырың. Уайымға салынудан алшақ бол. Арбада сынбайтын, өгізде өлмейтін шешім қабылда. Тез шешім қабылда. Тәуекел түбі жел қайық, жүзесің де өтесің. Уайым түбі тұңғиық, батасың да кетесің. Жетістікке жетудің үш құпиясы бар. Басқалардан көп білу, өзгелерден көп жұмыс істеу. Басқаларға қарағанда аз нәрсе күту. Жақсының жақсылығы сол болар, жаманменен қосылып сөйлемекке ар етер. Жаманның жамандығы сол болар, сөйлесе бетін қар етер. Адамгершілігі барлар басқаларға тірек болады. Осыны өздері де қалайды. Басқаларға жетістікке жетуге көмектеседі, өзі де сол жетістікке жетуді қалайды. Қадірлі көрермен, біз бағдарламамыздың бейсенбілік шығарылымын осы жерден түйіндейміз. Бағдарламамыздың бүгінгі шығарылымын www.qizilorda.tv.kz ресми сайтымыздан тамашалай аласыздар. Сондай-ақ, бізге қояр сауалдарыңыз немесе пікірлеріңіз болса, төменде көрсетілген электрондық поштамызға жолдай аласыздар. Әрбір арайлап атқан жаңа күндеріңіз жақсылықтың бастауы болған деген тілекпен біз сіздермен қоштасамыз көрермен. Жаңа күнде жағымды жаңалықпен жүздескенше күн жақсы. Жаным-ау жабырғама тіл қатмаған Сонда мен жас сәбидей жырғап қалам Сергелдің бұл әлемде бір адам бар Сен іздеп кірпігін ол құрғатпаған Сен іздеймін таулардан бұлақтардан Сен іздеймін орманнан жырақтардан Маған керек сендегі адал жүрек Сезіммін өзге жанға ұрлатпаған Сүйемін деген сөзіңді тыңдатмаған Дәрі-дәрі Дәрі-дәрі Білмеймін сол бір адам қымбатмаған Тынымсыз сағынышқа тіл қатпаған Жасырын жүрегімді жаулап алған Сезімі әлі күнгі жұмбақ маған Сен іздеймін таулардан бұлақтардан Сен іздеймін орманнан жырақтардан Маған керек сендегі адал жүрек Сезімін өзге жанға ұрлатпаған Сүйемін деген сөзіңді тыңдатмаған Дәрі-дәрі Дәрі-дәрі Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова